Кімнің ойында кемінде бір бес идеясы бар. Бірінші идеяң қандай? Жиһаз. Строительство деревянных домов. Екіншісі ағаштан үй салу, да, ағаш үйлер. Үшіншісі мына. Соңғы мында тағы бір үйренетін нәрселеріңіз. Кешеден бері байқадыңыздар ма? Мен мүлде орысша сөз қосқан жоқпын. Күндізгіні бойы сөйлегенде орысша сөз қосқан жоқпын. Байқадыңыздар ма? Байқасаңыздар, енді мен мектеп бітіргеннен кейін 8-ші класстан кейін кеп техникумға түстім, орыстардың арасына әскерде бардым, орыстардың арасында оған кейін фабрикада жұмыс істедім. Бүкіл білімді орысша 25 жыл бойы. Қазірде 99 менің алған білімім тек қана орыс тілінде. Тарихта ғана қазақ тілінде оқисың, қалған түгел 99% орыс тілінде. Содан бір күні осы тренинг бастаған кезде оқтым мен. Мен мәңгүрт болып кетіппін. Мен орысша тура орыстар сияқты керемет орыс класын бітірген бала сияқты сөйлей алмаймын. Не қазақша сөйлей алмаймын. Қойыртпақ бірденке де. Жаңа мына бауырым ойлап тұрған сияқты да, деревянный дом, деревянный домның қазақша баламасы бар, ағаш үй деген. Сол сияқты оның кейін осында келгеннен кейін өзімді алдыма міндет алдым. Таза қазақ тілінде сөйлеу. Өйткені қазақтың тілі керемет, шұрайлы, керемет қасиеттер. Ана тілі деп айтады. Ал енді ананың тілі. Біз тілден айырылсақ, бәрінен айырыламыз. Ал енді кәсіп, бизнес қазақ тілінде сөйлеген кезде бізде қазір сайт аштық, Алибаба сияқты, OLX сияқты қыламыз деген арманымыз бар. Қазақ саудасы деген. Ол жерде тек қана қазақша контент болады, тек қана қазақша жауап беріледі. Сапалы қызметтер, сапалы өндірістер, сапалы заттар салынғаннан кейін оған орыс звондай ма, грузин звондай ма, түрік звондай ма айтады. Бұл қазақтың сайты, қазақша ғана жауап береміз. Сол кезде қазақтың тілі дамитын болады. Қажет болғанда. Сондықтан сендерге жастарға өтініш, күн сайын өздерін қарап жүріңдер. Орысша сөйлеген кезде мына жеріңе бір резинка байлап алыңдар қолдарыңа. Бір рет тарс еткізіп. Енді аударылмайтын сөздер болады бағана, инсайт сияқты. Негізгі 90% сөздерді таза қазақша баламасымен қазақша сөйлейік. Келістік пе? Жақсы. Ағаш үй үшіншісі. Асхана кофейня. Столовая кофейня. Асхана кафе, да? Төртінші. Дизайн студия проектирование жобалау. Дизайн студия жобалау, да? Бесіншісі Алматы аренасында бутик ашсам ба деген ой бар. Хоккейдің формасы сататын, шайба сататын, әртүрлі хоккейге байланысты. Хоккей формасы, да? Иә. Жақсы. Мерхат, талқылайық та, қайсы бизнесі жөн, қайсысы жөн емес? Бірінші орында қайсысын нету керек? Алдымен тыңдап алыңыздар да, аттың төрт аяғы бар ғой. Соның міндетті түрде ана алдыңғы аяғы немесе емес, ең біріншісі қандай критерийді алға қойып талдаған дұрыс. Дұрыс айтады. Ең біріншісі біліктілік. 10 балдық жүйемен әрқайсысына біліктілігін жазып шығайық, жақсы ма? Мында біліктілігің қанша? Жиһазда 7% примерно. 10 балдық немен мынау 7% өткен сен қолыңмен жасап жүрсің, да? Неше жыл айналыстың? 4 жыл. 4 жыл айналыстың, 7 деп айта аласың, да? 7 деп айта аламын. Ағаш үй. Ағаш үй 5%. Жасадың ба, неше жасадың? 2 үй салғанбыз. Қолмен салдық. Өзімнің үйім 1, доктың үйі 2. Жақсы, тамаша. Асхана кафеде біліктілігің қанша? Ода 1% шығар даже. 1%. Так, дизайн студияда қанша біліктілігің? 5% деп айта аламын. 5. Так, бутикте хоккей формасын сату? 5. Өзің хоккейшісің ба? Жоқ, хоккей көп көремін, жақсы көремін. Қарап жүргеннен бір 5 жылдан асып кетті. Амуницияны қолыңмен ұстап, киіп, матасын, оның сапасын, тігілуін, компания қай завод жақсы тігеді, сол жайлы. Ол жағын білмеймін. Ендеше үш деп айтайық. Үш деп айтсақ болады. Үш деп айтайық. Окей. Енді қараңыздар, бірден мынаны сызып тастайық. Келісесіздер ме? Білмейтін нәрсеңмен айналыспа. Окей. Бәріңе мен кеңес беретінім, кемінде осылай 5-6 саныменен жазып алғандарың дұрыс, да? Сол кейін бірінші итерация, бірінші айналып шыққан кезде біліктілік арқылы аттың бір аяғын тексеріп алдық. Мына аттың бір аяғы ақсақ екен. Мүлде бір аяғы ақсақ болғанда бір аяғы вообще сынып кеткен, да? Жіліншігінен бірнеге байлап қойған, шаба алмайды. Жолда қаласың, окей? Екіншісі, тағы да немесін тексереміз, пайдасы бола ма, жоқ па? Бәсекелестер, конкуренция қанша шыдай аласың? 10 балдық системемен қаншаға конкурентке шыдай аламын деп айтасың? Қандай жиһаз жасайсың? Корпустық жиһаз? Қарапайым корпустық жиһаз. Бәсеке көп қой. Бәсеке көп ол жерде. Егер сіз осы видеоны көріп отырсаңыз, сіздің бизнеске деген ынтаңыз, қызығушылығыңыз бар деген сөз. Астындағы подписаться деген кнопканы басып, қоңыраушаны басып қойыңыз. Сол кезде сізге жаңадан жүктелген видеолардың бәрін көріп отыра аласыз. Біздің каналға жазылып, күн сайын бизнес жайлы біліміңізді арттырып отыруыңызға болады. Ол сіз үшін мүлдем тегін. Бірінші айналымда мынау Аллах бір болды. Екінші айналым пайдасы, бұны бәсекелестерді зерттейміз, да? Конкуренттерді. Конкуренттердің арасындағы бәсекелестеріңді 10 балдық системамен алып шығасың, да? Мына жерде бәсекелестік наверняка бір ақ бал деп есептесе болады. Бәсекелестерден қаншама сен артықпын деп айта аласың. Мысалы, бизнес бастауда мен бәсекелестерден артықшылығым деп айта аламын.
25 жылдық бизнестегі тәжірибем бар. Бір, екіншісі, шешендік сөйлей алатын қабілетім. Нормальды ма? Нормальды. Шешендік қабілетім бар. Үшінші, өзім теориялық білімім американистермен істедім, канадистермен, итальянистермен істедім, түріктермен қоян қалтық жұмыс істедім. То есть теориялық білімім шетелдік үлкен кәсіпкерлерден жинағаным бар. Тағы да қосымша мен команда құрастыра алатын тәжірибем бар, командам бар. Осының арқасында басқаларға қарағанда және де мен Интерсел компаниясын ашқызып қойдым, серіктес қып малым жанымның садағасы деген жігіттерді тауып алдым. Егер де қолына ештеңке келмейтін болса, бірден саудамен кірісіп кетуге болады, бірден. Өйткені осы құралдарды құрған ана бір кабинетке отырып алып машина айдап емес, көшеге шығып машина айдағаннан бірдей. Кабинетте отырып машина айдасаң, бір ай бойы айдасаң түгел үйрене алмайсың. Көшеге шығып бір күн айдасаң жақсы үйреніп кетесің. Ал мына жерде жаңағы сауданы алып сата бастасаң, құралдардың бәрін үйреніп аласың. Соның кейін соны қызметке, өндіріске сала беруіңе болады да, құрал. Мысалы, кез келген құрал отверткіні машинада жөндеуіңе болады, телефонда жөндеуіңе болады, компьютерде жөндеуіңе болады деген сияқты. Жаңағы құралдарды кез келген құра аласың. Сондықтан менің артықшылықтарым осы. Және де мен қазақша тілім өте жатық, мен мыңдаған өлең білем, өзім кітап жазған адам. Сондықтан менің артықшылығым осы. Сенде қандай артықшылық бар басқа жиһаз жасайтын фабрикаларға қарағанда? Бәленбай станогым бар, шетелге оқытып алған жұмыскерлерім бар деген сияқты. Или болмаса керемет рекламаны жасай алатын сайтым бар деген сияқты. Бір артықшылықтарың бар ма? Ондай артықшылық жоқ. Енді бір екі деп сандай, екіден артық емес шығар. Адельфиді білесіңдер ме? Адельфи крутой да? Корпусынан мен білді ең мақты кім? Айтшы, арзан сапалы жасайтын атақ шыққан кім? Ондай десіне. Зетта, да? Бірінші орында Зетта, соны кейін кім бар тағы да? Адонис деген болды. Адонис бар. Сенің сайтың бар ма? Мен сайт болған, сайт жауып сады қазір. Сайт жауып сады. Но өзің қанша деп бағалайсың? Өзің, шын өзің жүрегімен айтшы, қанша бағалай айтасың? Бір деген болады. Одан сондай конкуренттің елден артық емес, да? Ұрып тұрған, да? Мысалы, екеуміз күрессек, сен жығасың, мен жығамын, қалай ойлайсың? Сіз жығасыз. Мен өткен салмағым 85, сен салмағың қанша? 60. 60 килограмм. 25 салмағым артып, тіпті болғанда үстіне мініп алсам да жығамын, солай ғой. Солай ғой да, бәсекелесіп байқайсың да, ана жігітке бағана мен қағып жібергенім ұшып кетті да. Мысалы, қандай оңай күшті болса да әйтеуір мойнын бұрап жүріп жығамын да, сол сияқты сен конкуренттерді былай мөлшерлей аласың ғой. Мөлшерлей аламын. Бәрін жығып кетемін деп айта алмайсың. Окей. Біреу қағып кетсе ұшып кетесің да. Так, ағаш үйден конкурент қанша? Бұл нарықты зерттеп көрмедім. Негізі өз мойнымда жүрген үлкен сұрақ. Сала. Жақсы. Астанадан конкуренттің нөл деп санайық. Дизайн студиядан қанша конкурент бар? Қаншалықты нарықта өзімді жақсы мықты сезінемін деп ойлайсың? Примерно 2. 2, да? 2 деп айта аламын. Ал бутиктен қанша адамдар осыны сатып жатыр? Бұл сала негізі аренада сатылатын нәрсе, бұл жаңағы любительский деп айтады ғой. Сол былай бар ма көп, неше конкурент бар, қанша конкурент бар, қанша олар мықты? Бұл Астанада 1-2 магазин ғана. Алматыда жоқ деп ойлаймын. Жоқ та? Бар шығар, может быть, естуім жоқ. Жақсы. Мен мөлшермен айтайық, бұл жерде енді ары қарай тура жерде шешім қабылдайтын емес, ары қарай бұл өте маңызды нәрсе. Бұл сен өмірлік жарыңды таңдап алып жатқан сияқты. Өйткені сенің өмірің, сенің уақытың кетеді. Ары қарай мен мөлшермен жазып беремін, ары қарай сен өзің осын нететін боласың. Окей? Үшіншісі сұраныс. Сонда мебельге сұраныс жоғары, да? Жоғары. Жоғары. Ағаш үйге сұраныс орташа деп айтса болады. Енді өзің есептеп шығасың. Мынаған сұраныс жоғары, бірақ сенде немене жоқ оған? Дизайн студияға сұраныс жоғары. Жоғары дейік. Ну, 7 деп санайық. Бутикке де сұраныс мынандай, ана хоккейдің формаға. Бұған сұраныс аз. А? Аз сұраныс. Бірақ үш шығар, да? Так, біліктілік, пайда, сұраныс, масштаб. Жиһазды масштабировать етуге болады, не проблема, да? 7. Ағаш үйді масштабировать етуге болады, 7. Асхананы масштабировать ету қиын өте. 2. Асхананы масштабировать ету үшін 2-3-4 бас асхана ашуың керек, солай ғой? Иә. Yeah. Ал жиһазды сондай өте жеңіл. Дизайн студияны ашты, масштабировать етуге болады, в принципе, онлайн жасауға болады. Бутикті масштабировать ету үшін, ну, в принципе, торговый маркет жасап алсаң, тағы Өскемен, Астана тағы ашуыңа болады, да? 7 деп есептейік. Жылдамдығы, қайсысын жылдамдығы істей аласың? Жылдамдығы дизайн студия деп ойлаймын. Тез ашып кетуге болады ма? Иә. Yeah. Жылдамдығы, да, 7 балл деп есептейік. Да, ағаш үйге қанша уақыт керек мына бизнес бастап кету үшін? Бұл да жиһазға қарағанда оңайлау деп ойлаймын, өйткені бұған ешқандай ресурс қажет емес. Көп қажет емес, да? Жұмысшылардан басқа. Жұмысшылар болу керек, содан кейін клиенттен предоплата алып, 50% соның ақшасына бөлінен сатып алып жасап кетуге болады, да? Иә. Бұл да 7 деп есептейік. Жиһаз тоқтатып тастадым ба? Жиһаз бар ғой. Бар, станоктар бар, бәрін сатып алатынбыз бірақ қазір. Өткен китайский станоктар. Сатып жатсаң жарайды. Бұл бар деген сияқты, да?
Бутикті ашу үшін қанша уақыт керек? Бір ай деп. Бір ай керек. Бұл да жоғары деп есептейік, жеті жоғары да. Енді қалғаны енді жақсы көремін, жақсы білемін. И болашағы бар деген сөз да. Қайсының болашағы бар? Ағашидың болашағы мықты ма? Мықты деп ойламаймын, бірақ өйткені қазіргі зерттеу керек. Зерттеу керек. Мынаны қараңыздаршы. Осындай тіпті болғанда хотя бір 2 сағат, 3 сағат қайсыларың уақыт кетірдіңдер осы кәсіп таңдаған кезде? Бар ма сондай адамдар, осылай бір анализ жасайтын адамдар? Өте аз да, 1-2 шақ адам. Қалғандары мөлшермен басында ұстап жүреді. Ей, давай мынаны істеп көрейінші, мынаны істеп көрейінші. Әкесімен ақылдасады, досымен ақылдасады, әйелімен ақылдасады да вперед. Ол деген сөз, машина алған кезде машинаның моторын жөндейін деп әйеліңмен ақылдаспайсың ғой. Машинаның моторы жөндеп бірдеңке болып тұр деп әйеліңе барсаң, болмаса шешеңе барсаң айтады, айналайын мен қайдан білемін сенің машинаның моторын. Ал неге бизнес жасағанда сен әйеліңмен, әкеңмен, досыңмен ақылдасасың? Оның көзіндегі шел мүлде ұқпайды. Сен сұрағаннан кейін, е, дұрыс деп айта салуы мүмкін де, мынауың дұрыс қой, анауың дұрыс қой деп айтуы мүмкін. Солай ғой. Сондықтан профессионалмен ақылдасу керек. Машинаң бұзылса моториске бару керек. Тісің ауырса стоматологқа баруың керек. Көзің ауырса окулистке баруың керек. Өйткені маман. Сондықтан бұнда тренерге келіп сұрау керек та. Жақсы білемін, жақсы көремін деген неменді ары қарай жазып шығасың да. Осының ішінде сіздер қарап отырсыздар, қайсысы кішкене дұрысырақ деп ойлайсыздар? Пайдасы жоқ болатын болса, жиһазды да неменеге жіберу керек. Ағаш үй, дизайн студия, бутик қалды. Енді осы үшеуін тестировать ету керек. Тестировать ету үшін компьютерге отырып аласың да, ағаш үй, конкуренттер қанша, кім не жасап жатыр, қандай бағамен сатып жатыр, сұраныс қанша дейсің де, рекламаны бұрқыратасың. Бірақ қойып аласың да, осылай Ресейдегі, Украинадағы ағаш үйлердің аттарын біреуін алып, содан кішкене ұқсас ат жасап, логотип жасатып аласың да, осындай ағаш үй, осынша өзіндік құнын есептеп аласың да, осыны салып беремін. Біреу звондаса айтасың, кешіріңіз, осы айға заказ толық, келесі айда сізге хабарласам, қазір менде ол ешкім сені сотқа бермейді, білейін, сен келесі айда хабарласам деп едім, хабарласпай қойдың ғой деп та. Келесі айда егер болмаса айтасың, аға, ол бизнес жауап тастап едім, кешіріңіз деп. Просто реклама беріп тексересің. Мына дизайн студияңда алдымен тестировать етесің, қайсысының сұранысы бар, қайсысының сұранысы жоқ, қайсысының пайдасы бар, қайсысының пайдасы жоқ. Принципе айырмасы жоқ. Саған да сенің маңдайыңда көрсетші, ағаш үй деген маңдайында жазылып тұрған жоқ. Туғанда ешкім жазып қоймады ағаш үй деген. Дизайн студия дегенді жазып көріп тұрған жоқ. Жоқ қой, жазып ешкім. Хоккейні бутик дегенді көріп тұрған жоқ маңдайында. Жоқ қой, маңдайында жазу. Енді ары қарай қайсысынан пайдасы болады? Қайсысынан пайдасы көп, қайсысына біліктілігін тез жетілдіре алады, қайсысында сұраныс бар, сонымен айналысу керек. Түсінікті ме? Алдымен аттың сынынан өткізіп аламыз, сонан кейін төрт шеңберден өткізіп аламыз, 10 балдық системамен жасаймыз да, оның кейін тест жасаймыз.